Барлығыңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге осындай керемет апельсинді кекстің рецептін ұсынғым келеді. Бұл рецепті мен ғаламтордан қарап жасадым. Бірінші рет дайындаған кезде бұл кекстің сондай нәзік болып шығатыны, дәмді болып шығатыны, және де үйдің ішін апельсиннің ароматы алатыны мені қатты таң қалдырған болатын. Сіздерге ұнайды деген ойдамын, дәмі кәдімгідей тіл үйіреді, сол себептен де міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасаңыздар. Керек құрамдардың барлығы видео астында жазылған. Ең алдымен ыдысқа жұмыртқаны саламыз. 3 жұмыртқаға қант қосып, жақсылап миксермен араластыратын боламыз. Шамамен 3 минуттай аппақ болып көпіргенше араластырамыз. Одан соң қаймақ қосамыз. Менде дүкеннің қаймағы 20%-дық қаймақ. Оның үстіне ерітілген сары май құямыз. Сары майды ерітіп, кішкене суытып алдым. Содан соң жақсылап миксермен араластырамыз. Ал енді бізге 2 апельсин қажет болады. Бұл қамырға 2 апельсин біз цедрасын қосатын боламыз. Цедрасын арнайы осындай үкіштен өткізіп аламыз. Ал согын біз пирогымыз піскеннен кейін ғана пайдаланамыз. Цедрасын, 2 апельсиннің цедрасын осылай қамырға салып, жақсылап, тағы да миксермен араластырамыз. Енді осы ұнға мен қопсытқышта салып қойдым, араластырып қойдым. Міндетті түрде електен өткізіп салсаңыздар, сіздердің пирогтарыңыз өте жақсы көтерілетін болады. Ұнды салған соң алдымен осылай араластырып аламын. Содан соң миксердің ең төменгі жылдамдығын қосып, шамамен 1 минутқа жеткізбей, тез-тез араластырамын. Егер көп араластыратын болсаңыздар миксермен, онда сіздердің пирогтарыңыз көтерілмей қалуы мүмкін. Консистенциясы осындай болады. Мен осындай арнайы форманы пайдаланам, жасыл түсті менде көрсетіп тұрғанын. Сонымен қатар осындай кекстің формаларын пайдалануға болады. Бірақ оларды қатты толтырмау керек. Осылай біздің формамызға саламыз. Енді 180 градуста шамамен 50 минуттай пісіреміз. Пирог пісіп жатқанша апельсинді пропитка дайындаймыз. Ол үшін бізге жаңағы апельсиннің, 2 апельсиннің шырыны қажет болады. Шырынды осылай сығып саламыз. Оның үстіне 1,5 қасық қант салып, орташа отқа қоямыз. Қантымыздың ерігенін күтеміз. Біздің пирогымыз пісті. Осындай әп-әдем болып көтерілді. Енді осындай ағаш таяқшамен біз осылай жаңағы тесіп шығамыз, пропиткамызды құятын боламыз. Жаңа біздің қантымыз ерісе болды, біздің пропиткамыз дайын деген сөз. Қатты суытып қажет емес, жылы болып тұрса жеткілікті. Енді осы пирогымыздың үстіне біздің пропиткамызды құямыз. Ол өзінің бойына сіңіріп, одан сайын жұмсақ, нәзік болатын болады біздің пирогымыз. Пропиткадан кейін 30 минуттай, 20 минуттай тұрса жеткілікті. Үстіне қант ұнтағын салуға болады, крем жауға болады. Қараңыздар, кесіп жатырғанда да өте нәзік болып шықты. Шын мәнісінде нәзіктігін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Менің жолдасыма, балаларыма барығына өте қатты ұнады. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде осы видеоны қарап, осы рецептпен жасап көрсеңіздер деп сіздерден осындай кеңес бере аламын. Өйткені шын мәнісінде пирог керемет болып шығады. Сөз жоқ, өте әдемі. Видеоны соңына дейін қарағыңызға рахмет.